Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендерім! Қалдарыңыз қалай? Біз бүгін қонақтамыз, менің әкемнің туған үйінде, яғни менің әжемнің үйінде. Қазір ол менің әкемнің інісінің үйі. Міне, мына атамды сіздерге көрсетіп жатырмын. Менің Шабай атам, одан кейін мынау әжем. Ол кісілер уже баяғыда қайтыс болып кеткен. Мынау енді уже қазіргі ағаларым. Осындай керемет стол жасаған, бірақ біз бұның көбісін уже ну, жеп қойдық та, түсіріп үлгермей қалдым басында. Бірақ өте керемет, дәмді жасалған, бәрі тамаша енді. Ал мына бөлме телевизор көретін, ну, типа гостиный ғой. Бұл бізде ауыл, достар. Жамбыл облысында орналасқан Жаңа Тұрмыс деген ауылдамыз. Міне, балам мына жерде ойыншықтармен машина ойнап отыр. Мына бөлмеде жатын бөлмесі тоже. Анау сол бағанағы зал. Мына жерде қазір сіздерге қымызды көрсетемін. Күшті. Мынау кухняда үлкен жеңгем және де оның қызы, менің әпкем, десерт дайындап жатыр. Арбуз және де қауынды кесіп, әдемілеп әрлеп жатыр. Енді оңтүстік жақта өте тәтті, әрі бұлар қазіргі таңда арзан. Сол өте тойдық, етті түсіріп үлгермей қалдым. Ет асқан болатын, керемет салаттар жасалынған, бәрі свежий, прям во рту тает. Рахмет көп көп, бізді күшті қылып күтіп шығарып салды. Қазір енді нәтижесін көрсетемін мына десерттің. Қазір осы десерттің дәмін татамыз. Мынаның бәрін менің әпкем өзі пісірген, выпечкаларды. Мына жақта чак чак, пирожки, сосиска в тесте, салаттарды, ну, тек қана фруктыларды сатып алған ғой сонда. Енді айтып жатыр, мына жерде сізге повар болу керек, повардың курсын оқыңыз деп. Мына жақ бізде үйдің, яғни есіктің алды. Мына иттен өте алмай қорқып тұрдым біраз, қауып ма деп. Ворота мына жақта. Енді ауыл болғаннан кейін қоралар көп, жылқыға бір бөлек, қойға бір бөлек. Алдыда көріп тұрғандарыңыздар, ол монша, оның қасында қазан тұр, қазан ошақ. Точно ма? Қаппайды. Қорқып жатырық қой. Қаппайды. Ана просто үреді да, бірақ қаппайды да. Просто аф аф істейді да, қаппайды. Істемейді. Мына жақта қойларды көреміз ба, Зере? Қойлар. Жүрші, көрейік. Қойлар ана жақта. Кел, Мисна, қойлар көреміз. Қойлар кіріп кетті. Кіріп кетті. Ата қамап қойыпты ғой ана жаққа. Ана жерге қамап қойған ғой. О, ана воротаны жабып тұр ғой, сол қамап Қош. Қамап қойған. А, қойлар ана жақта жатыр ма? Жатыр екен ғой. Көлеңкеде. Ойбай, ойбай, қой дазина. Ойбай, бері тұр, Мисна, бері тұр. Мисна, бері кел. Қаш, Мисна, бері кел, бері кел. Жем саламыз. Жем. Жем сала ма соған? Бері тұр, Мипон, қазір саған қарай жүгіреді. Қаш, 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 жүгіріп келе жатыр. Ойбай, үйтпе, заңғар, қой, үйтпе. Алдыға кетіп қалдым. Сосын мына жақта нелер бар? Тауықтар бар ма? Мына жақта тауықтар бар екен ғой. Балапандар. Ах ты, тауық балапандарымен. Да, балапан. Заңғар, заңғар, балапан. Балапан. Аяғын ұстайын деген ғой. Емше, жап, жап. Шықпаған ғой. Ойбай. Мына аяғым шықпаған ғой. Шығып алды ма, не? Иә. Өлә. Шықпаған ғой. Емше, бұ жақта. Әй, шығайын деп жатыр қой, Зере. О, шығып кетпей ме аналар? Ей, ешек, бір. Жая қойды алдына. Фу, сасық болып кетті. Жүріңдер. Қашамыз ба? Тағы не бар, Зере? Жылқы бар. Қақты ол? Ә, ол жылқы ана не, өріс. А, өрісте ма? А, Ол кешке қарай. Күшті секіресің. Мен қаш, Димаш. Да? Секіріңдерші. Жаңа секіре алмайсың. Міне. Мен жауап істей аламын. А, қалай істейсіңдер, күшті, күшті. Айдаса өзің. Емше, айдайсың ба? Иә, Женше. Мынау бізде ауылдың умывальнигі. Енді қазір ауылдың өзінде қазір күшті қылып соғып алған, просто кіреберіс жерде тұр. А так арғы бөлмеде бар екен, ана жақта уборный. Сол мына коридор, бағана көрсеткен сіздерге, осы жақтан залға қарай кіреді. Сол мына жақта сервант, шкафтар, ыдыс пыдыс орналасқан. Ну, жалпы, ну, видті көрсетіп жатқан ғой сіздерге. Сол ауылда деген енді молшылық қой негізі. Ұнады. Енді жақында қайтадан қайтамыз Астанаға. А, жазасыңдар ма? Ух ты, елочка. Екеу анау қап. Күшті екен. Сабақ оқып жатсыңдар ма? Мен заңға жазды. Күшті жазыпсыңдар ғой. Сабақ күшті оқып жатсыңдар ғой. Молодцы. Мипонға үйретіп қойыңдар, иә. Бірақ Мипон да біледі, бір, екі, үш дегенде, иә, Мипон? Ал, достар, рахмет видеоның соңына дейін көргендеріңізге. Енді келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар, каналға тіркеліңіздер, алда қызықты, пайдалы видеолар болады. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.